Бүгін Қазақстан қоры биржасындағы валюталық сауда-саттық рекордтық көлемге көтерілді. Бір мезетте 807 миллион доллар сатылыпты. Өйткені тағы да девальвация болама деген қорқынышпен кейбір тұрғындар қолда бар ақшасын алмастырып, аласапыранға түсіп жатты. Расыменде артық қаражатыңыз болса егер, дереу доллар айырбастау қажет пе? Қаржыгерлер қандай кеңес береді? Тілшімізді бір сәт тыңдап көрейік. Доллар бағамының көтерілуі нарықтың ең ірі ойыншылары банктерді бейжай қалдырмағанға ұқсайды. Қаржы құрылымдары жаппай қор биржасының таңертеңгі сессиясында 331 миллион доллар, ал күндізгі сессиясында 476 миллион доллар сатып алған. Кейстің мәліметтері бойынша 33 банк жалпы көлемі 807,5 миллион долларды бірден өз баланстарына көшірген. Бұл кешегі сауда-саттықпен салыстырғанда 4 есе жоғары. Алайда халыққа қолдағы аз ақшасын ауыстырып әлекке салыну артық, дейді экономистер. Ұзақ мерзімде ұстайтындай ақшаны әрине тұрақты болатындай Құрама Штаттардың долларында сақтаған дұрыс, бірақ қысқа мерзімде енді тура осы айдың ішінде ұстайтындай ақшаны ол теңгемен енді бір күн ары бір күн бері айырбастайтындай ол кісінің қаржы жағдайына көп әсерін білдіре қоймайды деп санаймын. Ұлттық банк бүгін валюталық интервенция жасамайтынын, яғни теңге бағамын қолдан ұстап тұрмайтынын хабарлады. Десе де қор биржасына әлдебір қатысушы бір дегенде 300 миллион доллар қойды, дейді сарапшылар. Халық финанс тобының қаржыгерлері доллардың құбылуын уақытша жағдайға балап отыр. Айтуларынша инфляция деңгейі төмен болып тұрған Ресей экономикасы күйреуден алыс. Оның үстіне нарықтағы мұнай бағасы барреліне 69-70 доллар деңгейі. Қазақстанға алаңдауға негіз жоқ, дейді олар. Шетелдік инвесторлар Ресейдің мемлекеттік құнды қағаздарына салған инвестицияларын қайтарып алып жатыр. Соңғы тәуекелдерге байланысты олар Ресей нарығынан кетіп жатыр. Алайда бұл уақытша ғана құбылыс. Не әлемде, не Ресейде экономикалық дағдарыс жоқ. Сондықтан даурығу сейілген соң рубльдің долларға қарағандағы құны да 60-тан түсетіні анық. Мамандар ақш пен Ресей арасындағы геосаяси жағдай ұшыға бастаса, мұнай бағасы керісінше өсетінін айтады. Ал бұл еліміздің бюджеті үшін қолайлы. Жанар Жолтаева, Рената Бұлхайыров, Информбюро, Алматы.